Сәлем достар, Python негіздері курсының 4-ші сабағына қош келдің. Бүгін біз бұл сабақта тізімдер деген тақырыпты өтетін боламыз. Яғни тізімдерді қалай ашу керек, ішіне элементті қалай қосамыз, қалай жоямыз, орындарын ауыстыру, тағысын тағы жалпы өңдеудің тәсілдерін үйренетін боламыз. Және мұнда көрсетілген функциялармен танысатын боламыз. Яғни тізімге қатысты append, pop, insert, remove, index тағысын тағы. Жалпы онда бастайық. Тізімдер дегеніміз жалпы не? Тізімдер дегенді сіздер былай елестетіңіздер. Оны бір сөмке ретінде ойлаңыздар. Яғни сөмкеге біз кез келген затты сала аламыз. Мысалы үшін бүтін сандарды сала аламыз. Андай бөлшек сандарды сала аламыз, мысалы үшін. Сонымен қатар сөздерді, булианды, тағы тізімнің ішіне тағы бір тізім салып жіберсек те болады. Солай кез келген нәрсе сала аламыз. Жалпы тізімдердің түрлері көп. Мысалы үшін мысалы менде жай ғана бір бос тізім ашайын. Empty. Менде мысалы empty деген бір айнымалыны бір тізімге теңестірдім. Тізім деген былай ашылады, яғни тік жақша арқылы ашылады. Міне мына тізімнің ішінде қазір ештеңе жоқ. Бұл бізде бос тізім, яғни ештеңе жоқ. Және бізде тізімнің ішінде кез келген нәрсе сала аламыз. Мысалы үшін жай ғана бір қарапайым тізім, мысалы сандар деген тізім ашайын. Мынамыз. Оның ішінде мен сандар жаза аламын. Мысалы үшін бүтін сандар 1, 2, мүмкін 10, мүмкін 100, тағысын тағы. Сіздің тізімнің ішіне қалағанша элемент енгізе аламыз. Ол 1, 2, 3, 100, миллион көп кете береді жалпы. Қалағанша енгізе аламыз. Бұл тізім бізде бір типтегі тізім, яғни ішінде тек қана интежерлер бар. Pythonның ерекшелігі осы жерде басқа мысалы C++ сияқты тілдерден айырмашылығы былай. Мысалы ішіне біз әртүрлі элементті енгізе аламыз. Ал басқа тілдерде ондай емес. Мысалы үшін менде араласқан бір тізім болсын, mixed. Араласып кеткен тізім. Яғни оның ішінде сан да бар, мысалы үшін 5 деген сан бар. Оның ішінде float айнымалысы бар, то есть мәні бар. Сосын оның ішінде бір сөз бар, мысалы үшін text деген бір сөз болсын, text деген. Мүмкін оның ішінде boolean болуы мүмкін. Мысалы үшін true деген бір boolean операторы. Және тізімнің ішінде тағы бір тізім болуы мүмкін. Мысалы 4 осындай. Оның ішінде мысалы үшін тағы бір заттар болуы мүмкін деген сияқты. Жалпы тізім дегеніміз осындай ішіне кез келген элементті сала аламыз. Және оны өңдей аламыз. Жақсы, бұл сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Мысалы қарапайым мысал келтірейік. Мен тізімнің бірінші элементін шығарғым келеді, немесе бір қалған элементін шығарғым келеді. Ол үшін мен бір тізім ашайын. Тағы да A деген бір тізім ашайын. Оның ішінде менде бір көптеген сандар бар. 2, 5, 6, 45, осындай 89. Сосын мысалы ішінде бір сөз болсын, ABC деген сөз болсын, және boolean операторы болсын, true болсын. Сосын тағы бір тізім ішінде бір тізім болсын. Какой-то ішінде бірі бар, делайық. Мен тұрамда тізімнің ішіндегі элементтер өзі автомат индекстеледі. Яғни Pythonда индекс 0-ден басталады. Кез келген индекстелу 0-ден басталады. Мысалы 2 деген санның тұрған өзінің индексі, индекс деген яғни адрес қой. 2 деген тұрған санның индексі 0-ге тең. Бастапқыда 0-ге тең болады. 6 бізде 1-ге тең, 45-тің индексі 2-ге тең, осылай 3, 4, 5, 6 индекске тең. Солай біз керек мәліметті аламыз. Жай ғана print деймді, A деймді, маған керек индекс. Яғни маған 2 нешінші индексі тұр? 0-ші индекс. Мен 2-ні алғым керек дейтін болсам, A-ның 0-ші индексіндегі элементтер шығар деймін. Маған 2 шықты, міне, оля. Ал егер мысалы 6, 1, 45, 2, 89 менде 3. Үшінші индекс не екен көрейік. 89 деп шықты, дұрыс. Осылайша мен 4-ті де көре аламын, тіпті сөздерді де шығарып береді. Сол сияқты 6-ны да көре аламын. Массив ішінде тағы бір тізім бар. Мысалы, ең алғашқы элементін көру үшін 0-ші индекс дейміз. Ал біздің тізіміміз бір үлкен тізім болса ше,
Ал бірақ бізге оның бір соңғы индексі керек, ең соңғы индексі керек. Жоқ, ең соңғы мәні керек. Ал мен оның соңғы мәнін анықтау үшін ең соңғы индексінен санап отыра алмаймын ғой. Оның тәсілі мынандай. Жай ғана Pythonда минус 1 десек болды. Ол бізге ең соңғы элементті шығарып береді. Яғни мысалы, қазір бізде ең соңғы индексте тұрған тізім ішінде бірі бар. Мысалы мен ішіне тағы бір тізімнің ішіне бір сан қояйын. Мысалы 99 деген сияқты. И маған 99 шығарып береді. Все. Жалпы осындай. Тізімді сәл қысқартып жібере салайын. Жоқ, тұра берсін. Және мен не істей аламын? Осылай элементтерді былай ала аламын. Ішінде қалағанша. Және мен тізімге бір қосымша элемент қоса аламын. Яғни бізде ол append деген функциямен жүзеге асады. Мысалы үшін мен тізімге бір сан қосқым келеді. Мен a деймін да точка қоямын. Точкадан кейін мен append жазамын. Append деген функция бар. Үй тұрамын да мен мына жерге керек элементімді қосамын. Мысалы үшін мен 100 деген санды қосқым келеді. Бірақ ескеретін жайт, мына append деген элементті қосқан кезде ол автоматын ең соңғы индекске, ең соңғы орынға қояды тізімнің ішіндегі. Яғни қазір 100 қосылады, бірақ ең соңына барып қосылады. Мысалы көрсете салайын. Енді print маған тізімді толық көрсетті. Міне менде мұнда. Мен мынаны қоспай тұрып көрейін бірінші. Appendті жүзеге асырмай тұрып толық тізімді көрсетемін, сосын ең толық тізім. Міне бастапқыда тізімімізде осындай болды. Мен append 100 дедім. Маған 100 келді, соңында элементке қосылды. То есть тізімнің соңына барып қосылды. Мысалы мен тағы да 100-ді қосамын дейтін болсам, ол тағы солай оның артына барады деген сияқты. Бұл сіздерге түсінікті шығар. Және де Python тілінде мен былайша комменттер алып қоя салайын. Pop деген функция бар. Бұл керісінше, бұл ішіндегі тізімдегі бір элементті жойып тастайды. Индексі бойынша жойып тастайды. Мысалы үшін мен a.pop деймін. Жай ғана a.pop дейтін болсам, print, жай ғана a.pop дейтін болсам, ол автоматын соңғы элементті жоятын болады. Мысалы менде бастапқыда тізім мынандай болды, енді мынандай болды. Ал егер маған соңғы емес, маған 0-ші индексті жой. Яғни 0-ші индекс менде 2 деген санды жойып таста дей аламын. Бастапқыда тізім мынау болды. Көрдіңіздер, мұнда 2 деген сан жоқ, алттан басталып кетті. Тура сол жақта кез келген затты индекс бойынша жой аламыз. Мысалы 5 жойып таста. Мұнда true деген оператор boolean бар, ал мұнда жоқ. Сосын тағы бізде insert. Insert деген не істейді? Insert деген бізде тізімге бір элементті қосады. Яғни бір орынға екінші керек элементті сол индекс бойынша орын анықталып, сосын керек элементті сол орынға қойып тастайды. Мысал үшін былай жасайық. a.insert мен мысалы 45-тен кейін, 45 деген сандан кейін мен 50 деген санды қосқым келеді. 50 деген санды қосқым келеді. Ол үшін мен 45-ні орнын анықтаймын. Мысалы 0, 1, екінші индекс. Яғни екінші индекс, ал 45-тен кейін үшінші индекс керек қой маған. Яғни 45-тен кейін қосу үшін мен үшінші индекске 50 деген санды қосуым керек. Сонда мен жазамын, үшінші индекске сен қоясың 50 деген санды. Яғни мұнда бірінші индекс жазамыз, ал мұнда мәнін жазамыз, объект. Міне, бізде бастапқы тізім мынандай. Мен тұрдында үшінші индекс мынау ғой, үшінші индекстегі орын. Осы жерге мен 50-ді қостым, ал ол жерде тұрған 89 деген сан, жалпы барлық элемент оңға қарай бір қадам жылжыды. Көріп тұрғандарыңыздай. Бізде тағы remove деген функция бар. Remove деген функция бізде нақты мәні бойынша элементті жояды. Ал бізде мұнда pop деген индекс бойынша жояды ғой, ал remove бізде мән бойынша жояды. Мысал үшін маған мынау
мына -1 деген, то есть мына массив маған керек емес, осыны жойып тастағым келіп жатыр. Мен тұрамын да, a точка remove, мен мәнді жазамын. Яғни бізде массивтегі 1. Міне, келді. Бастапқы тізім осындай, ал бізде мынау жойылып кетті. Мысалы 1 емес, мен true деген затты жойғым келеді. True деген затты жоятын болсам, true жойылып кетті. Егер мұнда тағы бір 2 деген элемент болатын болса, мен remove'ты 2-ні жойып таста дейтін болсам, менде мына барлық 2-ні жоймайды. Ең бірінші тұрған, бірінші көрінген 2-ні жойып тастайды. Келеді да, міне мысалы қарасаңыз, бастапқы элемент бізде осы болды. Бірінші көрінген элемент мына 2 болды. Ол 2 жойылды, бірақ екінші 2 аман қалды. Және бізде индекс деген зат бар. Как раз таки бізде бұл мәннің қай индексте орналасқанын анықтайды. Мысал үшін, мен мына 99 деген санның қай индексте тұрғанын білгім келеді. Ол үшін жазамын a точка индекс деймін, мән жазамын. 99 деймін. Үйтірамын да, ран етемін. Мен бұны бірнеке теңестіріп алайын. Мысал үшін, b деген айнымалыға теңестіре салайын. Сосын маған b-ны шығарып бер. Менде қарадым, 99-ның индексін алды, ол 7 кетен, ал 7-ні маған шығарып берді, міне, мұнда тұр. Мысалы санап көрейік, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дұрыс екен. Сол сияқты кез келген мәнді мен индексін тауып аламын. Мысалы үшін 89. Мұнда 89, менде 3-ші индексте тұр. Сол сияқты мен мұнда ABC десе алсам болады. Ол менде 4-ші индексте тұр. Бізде тағы count деген функция бар. Бұл count не істейді? Бұл count бізде массив ішіндегі, тізімнің ішіндегі біз оған бір мән береміз, сол мәннің қанша рет қайталанатынын тексереді. Мысалы, біздің тізімде мына 2 деген 2 рет қайталанады. Дәлдеп көрсетейін. a точка count дейміз да, и біз мән береміз. Маған мына 2 деген санның қанша рет қайталанатынын тауып бер деймін. Маған мына 2 деген санның қанша рет қайталанатынын тауып бер деймін. Мысалы, мен оны басқа бір айнымалыға теңестірейін, b-ға. Ал маған b-ны шығарып бер. 2 менде 2 рет қайталанды. Егер мен мұнда тағы бір 2 қосатын болсам, сосын тағы бір 2 қосатын болсам, мұнда 2 тағы бір 2 қоса салайын. Менде сонда 2 5 рет қайталанады екен. Тура сол сияқты мен мына жерге кез келген мән бере аламын. Мысалы үшін 89, 99 деген сияқты. Олардың қанша рет қайталанатынын маған тауып береді. Маған 1. Ал мен мұнда бір жоқ мән беретін болсам, мысалы 20 дейтін болсам, маған 0 дейді. Өйткені 20 бұл жерде жоқ, таппадым дейді. Және бізде тағы бір ерекше функцияның бірі sort. Яғни бұл бізде мына тізімді өсу ретімен сорттайды. Мысал үшін, жай ғана мен a точка sort десем жеткілікті. Мұнда қате шықты, себебі мына sort функциясы тек қана бір типтілерді ғана сорттауға арналған екен. Яғни, сөздерді бөлек сорттау керек, интежерлерді бөлек сорттау керек деген сияқты. Салыстыра алмайды, бір сөзбен айтқанда. И мен тұрамды мұндағы заттарды алып тастаймын, артықсындарды. Артық мысалы сөз, булиан, басқа типтегі элементтерді алып тастаймын. Сол кезде менде сорттайды. Міне бастапқыда бізде осындай аралас өткен элемент тізім болған, оны бізге сорттап берді, әдемілеп тұрып. Яғни бұл осындай. Тағы бізде тура осыны сорттады ғой. Бізде сосын reverse деген функция бар. Яғни функция массивті, то есть тізімді кері ретпен шығарып береді. Мысалы, қазір 2, 6, 2, 89, 99, 2, 2 болып тұр ғой. Тура осыны кері аударып тастайды.
Мысал үшін a точка reverse remove емес a точка reverse дейтін болсам, бұл жерде сортталған тізімді кері сорттап жіберді. Мен мына комментарий ала салайын. И все, міне. Бастапқыда 2-6-тан басталды, енді 2-2-ден басталады. Яғни реверстің тактикасы осындай. Ал кеме ретімен сорттау үшін жай ғана бірінші сорттап аламыз. Бір қарапайым тәсілдердің бірі. Сорттап аламыз, сорттап алғаннан кейін оны реверс жасаймыз. Міне. Бірінші сорттаймыз, сосын реверс жасаймыз. Сол кезде бізде кеме ретімен сортталады. Және тағы бір ең қызықты саттардың бірі, ол бізде len деген функция. Яғни бұл не істейді? Бұл бізде массивтің ұзындығын анықтайды, ішінде қанша элемент бар екенін. Мысалы үшін, мен тексерейін. Мысалы, мына ішінде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 элемент бар. Ал бізге сол len бізге шарт береді. Оны мен бір айнымалға теңестірейін. Мысалы, b деген айнымалға теңестірейін. b тең болады len of a. Яғни a-ның ұзындығын тауып бер. Мен тұрамда бұны шарт бер деймін. Мұнда. Массивтің ұзындығы 8 шықты. Айтпақшы бізде мұнда тағы жазылмай қалған бір көптеген функциялар бар. Бізде ең жиі қолданатын функциялардың бірі sum деген функция. Оны да түсіндіре өтейін. Sum деген бізде массив элементіндегі сандар болса ше, сандардан құралған болса, общий суммасын бізге шарт береді. Мысалы, жай ғана мен b деген айнымалыны теңестіремін. Sum a. Яғни, мынаның ішін бәрімізге ішінде қанша сан бар, соның бәрін қосады. Сандардан құралатын болса. И print b. Менде мынаның ішінде 204 екен. Расымен мынаның бәрін қосылса, бізде 204-ке тең. Біз кез келген 5 санды өзіміз қолдан енгіземіз. Және сол 5 санның орташа мәнін бізге шарт беру керек. Ол үшін біз істейміз. Біз бастапқыда өзіміз қолдан мән беретіндіктен біздің массивіміз бос болған дұрыс. Массивпен шаратын болсақ. Массив деген бізде тізім ғой. И біз не істейміз? Бастаймыз. Так. Бірінші for мысал үшін I in range 5 кейтін жүгір деймін. Одан кейін барып, мен каждый раз не істеуім керек? Аға мен элемент қосуым керек. Ол үшін мен бірінші санды қолмен енгізуім керек. Сол үшін мен жай ғана бір b деген айнымалы аша салайын. b тең int input, яғни сан енгіз. Сан енгіз деп жазамын. И тұрамда, осы сразу енгізген санымен аға қосам. A точка append b. И тұрамда, ең соңында маған жауап шығу керек average мәні. Яғни, маған орташа мәні average мәні менде не істеймін? Барлық сандардың қосындысын сол санның ұзындығына бөлім, ішінде қанша сан бар, соған бөлім керек. Яғни мен сумма a деген массивтің барлық сандар ішінде қосып аламын да, оны бөлемін. Ішінде қанша элемент бар соған. Print average мән, орташа мән. Мысалы үшін мен сан енгізем. 5 дей салайын, тағы 5 дей салайын. Орташа мән бізде 5. Ол түсінікті. Ал тағы да тексеріп көрейік. Мысалы үшін кез келген бір санда мынандай. Бізде орташа мән осындай екен. Тағы бір қарапайым мысал шығарып көрейік. Мысалы үшін бізде бір адамның аттары жазылған бір тізім болсын. И мен тұрамда ол тізімнің ішінен біреуді іздеймін. Егер ол адам табылса, ол аттың тұрған, сол есімнен тұрған индексін бізге шарт беру керек. И потом, егер таппаса, ештеңе шығармайды. Таппадым жоқ деу керек. И ең соңында мен тұрамдағыны
адамдардың тізімін өз ретімен және кейбір ретімен шығаруым керек. Мысалы үшін менде мынандай тізім болсын, names деген ішінде А, Б, С, Е, З, А, Б деген бір адамдар болсын. Мен тұрамын тексеремін. Егер маған мысалы Z деген адам тапшы деймін. Егер Z деген адам мына in names'ның ішінде болса, яғни Z in names, яғни Z names'ның ішінде бар болса деген сұрақ. Бар болса маған print индексін шығарып бер. Яғни индекс деймін да оны. И бұл жай ғана сөз. names.index, яғни names индексін ал. Қайсысын ал? Z ал. Егер бар болса. Ал егер жоқ болса, жай ғана жоқ екен дей саласың. Print жоқ. И мен ең соңында мына тізімді өз ретімен және кейбір ретімен шығарайын. Ол үшін бірінші names.sort. Яғни сорт бізде бір типтегі элементтерді сорттайды, яғни то есть сорттай алады, интеджер мен флоутты сорттай алады, өйткені олар сандар, қандай сандар болса да. Ал бірақ сөзбенен санды сорттай алмайды. Сол сияқты бұл жерде бәрі сөз, сондықтан бұл жерде сорттай алады. Names sort. И тұрады дағаны print. Мына жерге бір өз ретімен о дей салайын. О, типа өз реті екен белгілі болсын. Names char. И мынаны так. Қайтадан кейбір ретімен шығарайын енді. То есть менде name sort жаздым. Менде қазір өз ретімен тізім пайда болды. Ал енді мен оны reverse деген функцияны қолданатын болсам, кері аударып жібереді. Сонда менде керісінше кейбір ретімен сортталғанға тең болып қалады. Сонда names.reverse и print кейбір ретімен деп қоя салайын, k деп қоя салайын. И names тоже. Все. И менде бастапқыда сорттамай тұрып, тағы мен элементті шығарып қоя салайын. То есть бастапқы тізім шығарып қоя салайын. Айырмашылықтарын байқау үшін. И run етейін. Міне, менде не істеді? Z-ті if-пен тексердім. Names'ның ішінде бар екен. Бар болған үшін келді names'тағы Z дегеннің қай индексі тұрғанын тапты. Яғни 0, 1, 2, 3, 4. 4 индексі тұр, иә, рас. Бастапқыда бізде тізім осындай болды. А, Б, С, Е деген сияқты. Мына өз ретімен А, Б, Б, С, Е, З. Ал мына кейбір ретімен тура сол керісінше аударылған. Ал егер мұнда мен басқаша бір адам іздейтін болсам, мысалы З деген. И маған жоқ деп шығарып береді. Жалпы бүгінге осы. Келесі кездескенше.